Индустриялық аймақта құрылыс материалдарын өндіретін бірнеше кәсіпорынның өніміне сұраныс көп. Алайда қалада құрылыс жұмыстары санитарлық талаптарды сақтай отырып, бір сәтке де тоқтаған емес. Қала әкімдігі тарапынан былтыр инвестициялық жобаларды жүзеге асыру үшін бөлінген жер телімдері қаншалықты тиімді игерілді. Келер жылға жоспар қандай? Ұлағат Арғын баяндайды. Айдын Тоққожаұлы құрылыс материалдарын өндірумен 2008 жылдан бері айналысып келеді. Кәсібін кеңейту мақсатында қала әкімдігінен жер сұрапты. Сұранысы бірден әкімдік тарапынан қолдау тауып, қала шетіндегі мына 1 гектар жерді тиімді бағада жалға алған. Айдын қазір алматылық 20 қызметкерді тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Онымен қоса салынып жатқан сәулетті құрылысқа отандық өнім ұсынып келеді. Біз шығарып жатқан өнімдер қазір көбінесе ұсыныстар. Мына біздің Паребрика дейді, бордюрлар дейді, полный ауысып жатыр. Өздеріңіз білесіздер, реконструкция болып жатыр. Соларды бордюр, паребрикандар осы Куртинский гранит арқылы. Куртинский гранит жасалынады, осы Куртинский граниттен. Біз қазір кесеміз плиткалар, ол облицовочный материал. Қазір көптеген құрылыс фирмаларында, BI-да да, базисте де фундаменттерінің бәрі Куртинский граниттен жасалып жатыр. Осы гранит, осы өнім қазіргі жағдайда өте керек. Ал бұл энергия тиімділігі жоғары сәулеттік қасбеттер зауыты. Кәсіпорын жоғары сапалы энергия үнемдейтін ПВХ және алюминий профильдік құрылымдарды шығарады. Қуаты жылына 475 мың шаршы метр. Жобаның құны 3 миллиард 800 миллион теңге. 275 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Производственная мощность нашего кәсіпорын қуаттылығы тәулігіне 250 ПВХ бұйым, ал алюминийді алатын болсақ 300 бұйым шығаруға қауқарымыз бар. Алдағы уақытта өндірілген тауарымызды шетелдерге, Өзбекстан, Қырғызстан және Ресейге тасымалдауды жоспарлап отырмыз. Бүгінгі таңда инвестициялық жобаларды жүзеге асыру үшін 273 гектар жер бөлінген, қазір оның тек 59 гектар ғана бос тұр. Индустриалды аймақта 60 кәсіпорын жұмыс істеп жатыр. Оның 18-і шетелдік компаниялардың қатысуымен жүргізіліп жатқан халықаралық инвест жоба. На сегодняшний день 60 компаний. Биыл 9 инвестициялық жобаны іске қостық. Барлығының жалпы құны 30 миллиардқа жуықтайды. Нәтижесінде осы жобалар арқылы 1100 адамды жұмыспен қамтыдық. Ал келер жылы бұл көрсеткішті 4 есеге дейін көбейткіміз келеді. Яғни 36 инвест жобаны іске қосып, 5000-ден астам адамды жұмыспен қамту жоспарланып отыр. Бұған қауқарымыз жетеді. Қаланы индустрияландыру үшін жоғары технологиялық өндірістер құру қажет. Бұл қала әкімі Бақытжан Сағынтаевтың тапсырмасы. Бұл ретте заманауи зауыттарда сапалы жұмыс орындары құрылып жатыр. Ал технологиялық жабдықтарда жұмыс істей алатын жоғары білікті мамандар қашанда сұранысқа ие. Ұлаға тарғын Нұрбол Сазабеков, Алматы телеарнасы. Алматыда 26 мыңға жуық адам баспана кезегінде тұр. Бүгін бұл туралы қалалық тұрғын үй саясаты басқармасы басшысының орынбасары Айбек Сайделдаев онлайн брифинг барысында айтты. Олардың қатарында 2180 адам көп балалана, 600-і жетім балалары, 12 мыңы әлеуметтік осал топтардан, ал 10 мыңға жуығы мемлекеттік қызметкерлер бар. Ал 2020 жылы алып шаһарда 3 мыңға жуық үйді тарату көзделіп отыр. Сондай-ақ республикалық бақытты отбасы бағдарламасына 1700 жуық адамнан өтініш түскенін атап өтті. 512 адам жолдамаларын алды. Қазіргі таңда банкта 300 жуық адам жұмыстарын жалғастырып жатыр, құжаттарын дәлелдеп. Соның ішінде 155-і үйлі болды. Оны так атап айтсам, көп балалы анадан 76 отбасы, толық емес отбасы 60, және мүгедек баланы асыраушы отбасылардан 199 адам құдай қаласа үйлі болды. Ал Алматы жастары бойынша 188 жас отбасы баспаналы болды. Негізі 8 мыңға жуық өтініш тапсырылған. Оның 3 мыңы бірінші, 5 мыңы екінші тапсырыстан келіп түскен. Банкке 1,5 мыңдай адам жолдама алды. 500-і қазір қарастырылып отыр. Биыл 188 жас отбасы үйлі болды. Алматы жастар бағдарламасына тоқталып өтетін болсақ, бұл бағдарламаның несие алуының келесі шарттары бар. Несие сомасы 13 миллион теңгені құрайды. Үйдің сомасы шектелмеген, яғни сіз кез келген өзіңізге қалаған үйді алуыңызға болады. Үйдің бағасы қымбат болған жағдайда қалған айырмасын біздің салымшыларымыз өздері қоса алуына мүмкіндік бар. Пайыздық мөлшерлемесі 5% бен, алғашқы жарнасы 10% бен беріледі.